Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздермен бірге жүз кеңес денсаулық арнасы. Ерте қартайғыңыз келмесе, сарымсақ қосылған су ішіңіз. Тек су ішіп қана қоймай, міндетті түрде мына 3 затты қосыңыз. Әлем ғалымдарының зерттеуіне сүйенсек, ең ұзақ өмір сүретіндер әрі денсаулығы мықты болатындар ол жапондықтар екен. Оның құпиясы денсаулығына жасаған мына әдісте дейді. Жапония халқы таңертең оянғаннан кейін бірден су ішетін көрінеді. Су көптеген ауруларға ем болатынын білеміз. Сөйтіп біз де таңертең су ішеміз. Бірақ мұны бұлжытпай орындайтындар өте аз. Өздеріңізге мәлім, су бас ауруларын, жүрек проблемаларын, бронхит, ас қорытуды және басқа ауруларды емдейтін сиқырлы күш. Бірақ жапондықтар тек су ішіп қана қоймайды, міндетті түрде мына 3 затты қосады екен. Лимон қосылған су. С дәрумені мен калий элементінің қайнар көзі болып табылатын лимон мыңдаған дертке дауа. Нақтырақ айтқанда, иммундық жүйені нығайтады, жүйке жүйесін тыныштандырады, қан қысымын реттейді, ағзаның қышқылдығын қалпына келтіреді, зат алмасуды жақсартады, асқазан, ас қорыту жолдарының жұмысын дұрыстайды, несеп айдайды, теріні тазартады, әжімнің алдын алады, қара дақтарды кетіріп, қандағы улы заттарды шығарады. Келесі сарымсақ қосылған су. С және В6 дәруменімен марганец, селен, мыс, кальций, калий, фосфор элементіне бай сарымсақ көптеген дертке дауа. Әсіресе ағзаны бактериялар мен вирустардан қорғайды, жүректің жұмысын жақсартады, қан тамырларды тазалайды, қанды сұйылтады, беттегі әжімді, бөртпені кетіреді. Ал сарымсақ қосылған су суық тию, тұмау, бронхит, мұрыннан су ағу, тамақ ауруларын емдейді, иммунитетті көтереді, ағзадағы артық холестеринді шығарады, қан қысымын реттейді және онкологиялық аурулардың алдын алады. Дайындау әдісіне келер болсақ, 1-2 тіс сарымсақты қабығынан тазалап, езіп аламыз. Сосын емальді ыдысқа салып, оған 4-5 тамшы зәйтүн майы мен 1 стакан суды құйып, отқа қоямыз. 50 градуста қайнатып, осыдан кейін 2-3 тілік лимонның шырынын қосып, 15-20 минут бетін жауып қоямыз. Белгіленген уақыттан соң дайын болған емдік сусынды теңдей етіп 2-ге бөліп ішеміз. Алайда қарсы көрсетілімдері бар. Аллергиясы барларға, асқазанды жарасы барларға, ас қорыту жолдары бұзылыстары бар кісілерге сарымсақ қосылған суды ішпеген дұрыс. Бал қосылған су. Балдың емдік қасиетін айтпасақ та бәріміз білеміз. Ал бал қосылған су ішудің өзіндік ережесі бар. Бұл емдік сусынды тамақтанудан жарты сағат бұрын ішесіз. Мейлінше ішетін кезде дайындау керек. Алдын ала дайындап қойып, тоңазытқышта сақтауға болмайды. Ондай жағдайда құнарын жоғалтады. Бал қосылған суды таңертең аш қарынға немесе түнде ұйқыға жатар алдында ішуге болады. Өйткені бұл ұйқы шақыратын қасиетке ие. 30 грамм балды 1 стакан жылы, яғни 36-37 градустағы қайнаған суға араластырып, ем ретінде ішесіз. Сонда қан қысымы реттеледі, жүйке жүйесі тынышталады, ағза дәрумен мен минералды затқа бай болады, ағзаны қуаттандырып, жұмысқа қабілетті ашады, метаболизмді дұрыстайды, асқазан ішек жолдарын жақсартады, ағзаны токсиннен, бос радикалдардан тазалайды, суыққа қарсы күреседі және бас ауруын қойдырады.
Міне бір стакан суды 1001 түрлі дертке дауа болатын керемет қасиетімен таныстық. Ендеше ерінбей ем ретінде қолдануға асығыңыздар. Ақпарат сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Жақындарыңызбен бөлісіп, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар.